бүгінгі сабақта біз келесідей мысалды қарастырамыз дене шеңбер бойымен тұрақты жылдамдық арқылы қозғалған болсын енді біз осы дененің шеңбер бойымен тұрақты жылдамдық арқылы қозғалу барысындағы осы қозғалысты сипаттайтын жылдамдық векторларын салып көрсетейік мысалға дене алғашқыда осы нүктеден қозғалысын бастаған болса онда оның қозғалыс векторының бағыты бізде осындай яғни қандай да бір шеңберге жанама ретінде түзу вектор арқылы сипатталынады енді дене әрі қарай қозғалысын жалғастыра отырып осы біреу нүктеге жеткен кезде оның жылдамдық векторының бағыты өзгереді яғни осы нүктеге жеткендегі дененің қозғалысын сипаттайтын жылдамдық векторы бізде шамамен келесідей болады тура осылай денеміз осы нүктеге жеткен кезде оның қозғалысын сипаттайтын жылдамдық векторы бізде сәйкесінше осындай болып келеді яғни денеміз осылай шеңбер бойымен қалыпты қозғалу барысында суреттен көріп отырғандарымыздай жылдамдық векторларының бағыты әртүрлі уақыт мезетінде әртүрлі болып өзгеріп отырады яғни бұл деп отырғанымыз дененің қозғалысын сипаттайтын осы жылдамдық векторлары тура осындай заңдылықпен әрі қарай да жалғаса беретін болады бұл жердегі жылдамдықтың шамасын осы векторлардың ұзындығы сипаттайды егер мендегі дене тұрақты жылдамдықпен қозғалған болса онда мендегі вектордың ұзындықтары да бірдей болып салынады енді осы жылдамдық векторларының бағыттарының өзгеруіне әсер етіп отырған қандай күш және де ол күш бізде қалай анықталынады сол сұраққа жауап іздейік жалпы біз білетініміздей егер денеге ешқандай да күш әсер етпесе ньютонның бірінші заңына сәйкес ол дене түзу сызықты қозғалысын жалғастыра беру керек яғни біздің денеміз осындай шеңбер бойымен емес оған ешқандай күш әсер етпесе ол түзу сызықты болып қозғалысын жалғастыра беру керек бұл деп отырғанымыз жылдамдық векторының бағыты уақыт бойынша өзгермеу керек дегенді білдіреді бұдан шығатын қорытынды біздің жағдайымыздағы жылдамдық векторларының өзгеріп отыруына әсер етіп отырған қандай да бір күш бар және де біз сол күштің қандай күш екендігін анықтаймыз енді біз осы денелердің шеңбер бойымен қозғалуына әсер етіп жатқан күштің бағытын анықтау мақсатында біз осы векторларды шеңбердің сол жағына көшіріп жазайық Сүреттен көріп отырғандарымыздай осы төрт түрлі жылдамдық векторларының ұштарын мен бір нүктеге біріктіріп бағыттарының әртүрлі екендігін көрсету мақсатында қойып шықтым енді осы бірінші және екінші яғни қызыл және де көк векторлардың арасындағы жылдамдық векторының бағытының өзгерісін сипаттау үшін қызыл және де көк векторлардың ұштарын қосатын келесідей бір векторды салып көрсетейік яғни ол бізде шамамен осылай қарай бағытталған болады біздегі осы салынған векторды біз дельта в деп көрсетеміз бұл жердегі дельта в жылдамдық векторының өзгерісін сипаттап тұр яғни бірінші және екінші осы қызыл және көк векторларының арасындағы жылдамдық векторының бағытының өзгеруі осы дельта в векторы арқылы сипатталынады екен тура осылай жалғастыра отырып келесі векторлардың арасындағы жылдамдық векторының бағытының өзгерісін сипаттауға болады көк пен жасыл векторлардың ортасына біз келесідей векторды салып көрсетеміз дәл осы сияқты тағы да бір вектор бұл келесі екі вектордың ұштарын қосады да. сонымен қатар мен осы векторларды шеңбердің бойынан да көрсетіп шықсам болады яғни қызыл және де көк векторлары үшін жылдамдық векторының өзгерісі бізде осылайынша сипатталынады яғни бұл біздегі дельта в көк вектор үшін де тура осындай дельта в векторын саламыз жасыл вектор үшін біз осылай көрсетеміз және де бұл соңғы сары вектор үшін яғни осылай жалғастыра отырып кез келген жылдамдық векторының бағытының өзгерісін сипаттайтын дельта в векторлардың бағытын осылай салып көрсетсек бола береді енді қарап отырғандарымыздай осы жылдамдық векторының өзгерісін сипаттайтын вектор осы жылдамдық векторының өзіне перпендикуляр түрде бағытталған яғни перпендикуляр екендігін біз көрсетіп қоямыз сонымен қатар осы векторлар жай ғана жылдамдық векторларына перпендикуляр ғана емес сонымен қатар бұл векторлардың барлығы да осы шеңбердің центріне қарай бағытталған егер мен осы біреу нүктені шеңбердің центрі деп көрсететін болсам барлық жылдамдық векторлары бізде осы шеңбердің центріне қарай бағытталған яғни бұдан шығатын қорытынды дене шеңбер бойымен тұрақты жылдамдық арқылы қозғалған кезде оның қозғалысының осылай шеңбер тәрізді болуына әсер ететін және де жылдамдық векторының бағытын әрдайым центрге бағыттауға мәжбүрлейтін центрге тартқыш күштің бар екендігі келіп шығады бұл күшті біз центрге тартқыш күш деп атаймыз және де осы центрге тартқыш күш бізде центрге тартқыш үдеуді туғызады енді біз ньютонның екінші заңынан білетіміздей, денеге әсер етуші күш ол дененің массасы мен оның үдеуінің көбейтісінен тұрады яғни күш әсер еткен жерде міндетті түрде үдеу шамасы болу керек және де болса, центрге тартқыш күш бізде центрге тартқыш үдеуді туғызып тұр енді сіздер сұрауларыңыз мүмкін енді осы центрге тартқыш күштің және де центрге тартқыш үдеудің мысалын шынайы өмірде біз қандай жағдайдан байқай аламыз деп ол үшін біз балалық шағымызда ойнайтын йо-йо ойыншығын мысал ретінде келтіруге болады енді біздегі йо-йо ойыншығы бұл цилиндр тәрізді болып келеді ортасына жіптер оратылған яғни жіптер байланған яғни осы нүктеден бастап бізде жіп байланады енді біз осы жіптен ұстап тұрып осы оя ойыншығын біз жіберетін болсақ осы ойыншық бізде бірінші салған суреттегідей тәрізді шеңбер тәрізді траектория сала отырып қозғалысын жалғастырады яғни осы жіптің ұшынан ұстап тұрғандықтан ол осындай бір шеңбер тәрізді қозғалыс жасай бастайды енді осы жағдайдағы йоо ойыншығының шеңбер бойымен қозғалуына әсер етіп жатқан яғни сол шеңбер бойымен қозғалуды қамтамасыз етіп тұрған центрге тартқыш күштің рөлінде осы жағдайда жіптің керілу күші тұр енді келесідей тағы да бір мысалды қарастырайық бізде жер планетасы және жерден белгілі бір биіктікте бізде спутник яғни жасанды жер серігі орналасқан болсын және де осы жасанды серік бізде жер орбитасында белгілі бір траектория арқылы қозғалыс жасайды яғни оның траекториясы шеңбер тәрізді болып келеді яғни ол жерді айнала қозғалыс жасайды бұл жер орбитасында орналасқандықтан бұл белгілі бір тұрақты жылдамдықпен қозғалады енді тағы да бір айта кететін жайт осы жасанды серік жерден шығып кетпей осы жер орбитасында ғана яғни белгілі бір биіктікте ғана жерді айнала қозғалатындығы бұл жердің тартылыс күшінің себебінен яғни жердің тартылыс күші осы жер серігін белгілі бір қашықтықта ұстап тұрады оны яғни аш ғарышқа жібермейді енді оның тағы бір айғағы мысалға жердің серігі болып есептелінетін ай жерді айнала белгілі бір орбитада қозғалатындығы осы жердің тартылыс күшінің себебінен яғни осы мысалдағы жердің тартылыс күші біз осыған дейін айтып кеткен центрге тартқыш күштің рөлінде тұр яғни центрге тартқыш күштің міндетін осы тартылыс күші атқарып тұр деп айтуға болады енді бізде тағы да бір мысал келтірейік бізде қандай да бір машина бар болсын енді осы машинаның төбесінен қараған кездегі мысал деп есептейік енді біздің осы машина түзу емес шеңбер бойымен айналмалы қозғалыс жасаған болсын және де бұл машинаның жылдамдығы тұрақты болсын мүмкін 40 км сағат мүмкін 60 километр сағат жылдамдықпен қозғалуы мүмкін бірақ бұл жердегі маңыздысы тұрақты жылдамдықпен айналмалы қозғалыс жасап келе жатқан машина болып табылады енді осы машинаның тұрақты жылдамдықпен қозғалғандығына қарамастан оның шеңбер бойымен қозғалуына әсер етіп жатқан қандай күш екендігін анықтап көрейік осы жағдай үшін ол центрге тартқыш күштің рөлінде үйкеліс күші тұр деп айтуға болады бұл жердегі үйкеліс күші машинаның мен машина жүріп келе жатқан жолдың арасында пайда болады айтып кеткендей осы жағдайдағы үйкеліс күші бұл центрге тартқыш күш болып табылады егер де біз осы жердегі үйкеліс күшін алып тастайтын болсақ яғни үйкеліс күшін алып тастау негізінде мүмкін емес бірақ үйкелісті біз барынша аз етіп қарастыратын болсақ машина мысалға ол жолдың үстінде емес қандай да бір мұздың немесе май түгілген жердің үстінде қозғалған болса ол жерде біз машинаны қаншалықты бұруға тырысқанымызбен егер мұздың үстінде қозғалып келе жатқан машина ол бұрылмайды яғни ол оны біз қанша жерден бұруға тырыссақ та ол түз сызықты қозғалыс жасай береді өйткені ол жерде үйкеліс күші барынша аз яғни ол жоқтың қасы болғандықтан центрге тартқыш күште бұл жерде жоқ болып есептелінеді өйткені басында айтып кеткенімдей осы жағдай үшін машинаны бұруға әсер етіп жатқан бұл үйкеліс күші болып тұр ал бізде үйкеліс күші жоқ болса онда әрине центрге тартқыш күште жоқ дегенді білдіреді олай болса денеміз шеңбер бойымен қозғалыс жасай алмаған болар еді